Тұран инфо, Тараз қаласы көп пәтерді тұрғын үйлерді жөндеуге кредиттік қаражат 2023 жылы неге бөлінбеді? Әкімдік өтінім бердік дейді, сіздер қаражат бермепсіздер. Осыған дейін бөлінеді деп айтып едім. Бақытжан Жүнісбеков Жамбылда қызмет етіп, Таразға қаражат бөлінбеу себебін нақтысын айтыңызшы. Жамбыл облысы бойынша басында 2023 жылға өтінім берілген жоқ. Бірақ нақтылау кезінде өтінім бергенде қаржы министрлігі қолданбаған. Бірақ 2024 жылы Жамбыл облысында 79 күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізуге 5,9 миллиард теңге бөлу жоспарлануда. Спасибо.